Атыраудан бір кісі хабарласып, мүмкіндік болса хабарласармыз, ол айтып тұр, Мұхамбеттің жетінші атасы ол деген жаңағы біздің жақтан шығады. Мінекі осындай, енді қалай, мына ақпарат тұрғыда қазіргі мына сенде бір енді әйтеуір өзіңнің уақытын тауып әйтеуір арасында жүгіріп жүріп бір жағынан өзің енді отбасыңды асырау керек, осындай біз енді ақпарат халыққа біз толық жеткізе алмай жатырмыз. Қазіргі жағдайда мінекей біз мына топты құрдық, топты құрған мақсатымыз біз бәрін бір жүйемен бір ақпарат жүйеге жалғау, осы арқылы қазір біз жаңадан қазақтың әлеуметтік тобын қалыптастыру, сол әлеуметтік тобында біздің арамыздан ғұламалар шығу керек. Ең бірінші оның бірінші сатысы мынау, адам бірін-бірін түсіну, ол ақындық дәрежеге келу керек. Ақындық адамды шабыт, яғни қазақтың кез келгені өлең шығарып, өлең түсіндірген. Сол өлең түсіну дәрежесіне жету керек та, сондай қазір бізде 10 шақты маңдай көзі ашқан пайда болды. Өлең жаза бастады. Өлең жазғанда салмағы бар, үні бар. Біздің қазір анау Ақберен, Елгезек, Маралтай дегенден әлдеқайлар олар құнды өлеңдер жазып жатыр. Мінекей. Біз осылай қазір жазушылар қоғамына қарама-қарсы біз қоғам әлеуметтік топ қалыптасуым керек. Енді Құдай қаласа 3-4 айдың ішінде бізде бір 3-4 ай 5 айдың бағында біз 30 шақты сондай жазушылық қалам ұстаған шабыт егелерін шығарамыз мінекей. Құдай қаласа Құдайдың қалауымен міне келе жатырмыз. Сонан кейін біздің аларымызда қазір мына таңбаны зерттейтіндер келіп жатыр. Таңбаны зерттейтін ғалымдар шығу керек. Яғни біз мына қазір енді солар тәрбиелеу керек, әлде де біз сол ара өзара бәсекелес болу керек. Сонда біз мына руно жазған кер таңбасы дегеннің ол қазақ екенін әлемге осы Отырар кітапханасынан мамандар дайындау. Отырар кітапханасының түбі ашылады. Сонымен бірге қазір біз қаншама жұрттың мынау Адай ата болсын, қаншама жағал бауларының бәрі зираттары жасын жатыр. Жоғарыда мысалы Абылай хан атамызды ашамыз ғой енді. Одан кейін Абылай хан атамыздан кейін негізі топтан Шыңғыс хан бабамызға екі ортада қаншама хандар бар. Олардың бәрін басын көтеру керек. А оған да мамандар керек та. Оған да өзінің кәдімгі мамандар керек. Ол да мына көріп келдік, маңдайы көз ашылған, сол қан қабар жүйген әсіре көбінде бұл еркектер керек мінекей. Үйде отырып әйелдер соны дерегін алып беруші, еркектер орындаушы болу керек та мінекей. Осындай бұл бір. Екіншіден мынау тағы да мынандай хабар келіп, атымнан да өзге қуатты отын көзі табылады залалсыз. Қазақ жерінен осы оны біздің қазақтың өзінің ғалымдары ашады. Бұны қазіргі мынау отырған ғалымдар емес, осы ата жолынан біздің тәрбиелегендердің арасынан. Сонымен сондай үнемді көлік шығады. Бұл да қазақтың. Сол үнемді көріп тұрады, жайбат біз қана қазақтың өзінің брендтерін шығара бастаймыз мінекей. Сонымен бірге біз қазір мына химия саласында өзгеріс өткізу керек. Химияның кер жазбасы мен кирилицамен белгілеу керек мінекей. Бұнда да қаншама элементтер қосымша асылады, бос тұрған элементтер. Сонымен біз мына физика саласында да өзгерістер енгізді. Мына айдың жерді айналмайтыны, айдың тербелетіні, күнді жерді айналмайтыны, әрқайсысы өзінің көлемінде жүретін, осынан дәлелдейтін қазақтан шығады. Астрономияның бүкіл құндылықтары қазақ елінен ашылады. Өйткені әл-фараби атамыздың жұлдыздар насихаты деген кезінде астрономия келіп кетті ғой. Жамбылдан жазды. Болашақта көрсетеді. Иә, ол бұның бәрі қазір қарапайым адамдардың ішінде ашылып жатыр да, бірақ осының белгілері түсіп жатыр. Бірақ бұған қарама қарсы қазіргі кезінде ақша менен қорғап алған жалған тарихшылар, осылардың бәрі бізге қазір соғыс ашып жатыр. Ол емес, ол қазақтың ұлттық дамуына, қазақтың өркениетіне, қазақтың бұны әлем алдына шығуына өзіміздің арамыздан қарсылықтар мінекей шығып жатыр. Осылар бұл бірінші мына діншілер мінекей. Бұнда мына Құран мынандай аят тұр да, қазір біз Құран аяттарын аламыз да, арабтың сөздік ұғымымен неғыламыз. Бірақ арабтың сөзін кезінде Алланың елшісі ескертіп кеткен. Мен бір сөзге 3-4 ұғымды сыйғызу үшін келдім деген. Яғни арабтың бір сөзінде 3-4 ұғым тұр. Арабтар оны ол ұғымды ол білмейді. Олар тек сол сөзді ғана пайдаланады. Сол жеріне байланысты. Ал ол қалған 3-4 ұғым бір сөзден 400 пайда болады. Ол бүкіл әлемде тұр ол ұғымдар. Ол Еуропада тұр, ол Қытайда тұр, ол да соның бәрінің жинақтаушы қазақ халқы. Қазақ халқында әлемдегі барлық осы табиғи құбылыстардың бәрінің ұғымы қазақ халқында тұр. Нақыл менен. Сол 3-4 ұғым қазақ халқынан пайда болатын болған құрман беріп жіберген себебі де сол. Енді сондықтан қазір Құранның аяттары қазақшаға аударылғанда ғана оның құндылығы әлемде ең жоғары дәрежеде мына көрінеді. Сол қазақтан бар орысқа аударылса, орыстан бар ана алтындарға аударылса, Құран сонда ғана ашылады. Фильтр болу керек. Қазақтан ғана алу керек олар негізін, арабтан емес. Арабтан олар алғанменен ол Құран ашылмайды. Көп сөздер жоғалып кеткенменен зерттеп көрдім. Сонымен бірге мынандай аят бар.
қиямет мезгілінде хайуандарды сөйлетемін деген. Ол адамдарға дұрыс емес екенін айтады деген да, істеген. Істеген ол адамдарға деген дұрыс емес екен. Соны не істейді? Бүкіл оны арабтың ұғымымен, анау оналатта хайуандар бізге адамша сөйлейді екен деп күтіп жүрді. Ол не? Ол енді біз Абай түсінбесек, ол аят түсінбейміз, а? Абай қалай айтып отыр? Ғылымсыз адам хайуан дейді. Міне. Біз адамбыз бәрімізде. Егер де ғылымсыз болса хайуан. Енді қазір сол хайуандар сөйлеп адамдарға дұрыс емес екенін айтып отыр. Ол неге? Ана жас балдар ол хайуан ғой, ақыл толмаған. Ғылым жоқ онда. Ол айтады да, кейін мигін кеп жағамданады да. Әй, шан сен есуас алжып отсың дейді. Мына хайуандығын ол көрсетіп отыр ғой. Өйткені ол қазақтың дәстүрінде жоқ қой, үлкенге сен әй шал деп сөйлегенің өзі хайуандық қой. Қазір қалатсаң бәрі осындай мен айнасып отыр да. Әйелдер қазір еркектің жағасын алады, мен не мынаны неге түсінбедім дейді. Хайуандық қой оның бәрі. Осы міне Құранның аяты, қиямет мезгілінде хайуандар адамдарға сенің дұрыс емес деп айтады деген аятты міне абайатын түсіндіріп кеткен. Яғни адам хайуан деңгейге түсіп төмен түсіп кетті. Төмен түсіп сөйлейді. Қазіргі кезде өзінің ісі, қимылы, барлық әрекеті хайуандық деңгейінде тұр. Көзқарас, ұғымы хайуандық деңгейінде тұр. Енді ол жетілген хайуан. Ол төрт аяқты емес, екі аяқты жетілген хайуан. Білімді хайуан. Білімді хайуан. Сонымен қазір Абай атамыздың ит жоқта шошқа өледі деген мінекей. Адамдар настанады, жалаңаштанады, шошқаға айналады, айналады да, бірақ сосын біліммен ит сияқты өреді деп отыр ғой. Міне Абай атам осының бәрін түсіндіріп кеткен ғой. Біз осыны Құран түсіну үшін Абай түсінуіміз керек та. Абай Құран. Енді Құран терең зерттеп түсіну үшін біз сәни дәптерін түсінуіміз керек. Өйткені онда сан арқылы түсініп тұр. 4335 деген санды қазір қай ғұлама түсіндіреді? Ешкім түсіне алмайды. Түсіне алмайды. Мен де оған тісім батпайтын болғасын қоя қойдым. Абайдың мен Шәкәрімнің арасында қазір өлең жазылды. 282 өлең дайын. Бұның. Соның өзінде бізге қазіргі сұрағына отырған жаңағы индейс жазушылар одағы, олар индейс баяғы нәсілдерге жаңалып қой индейс сияқты. Соны ақ көрен ел кезек, бүкіл жаңағы аттарын бар қысқару әкесіздер, әкесіздік қалғандар олар. Өздеріне қос атты әкесіз қалғандар, бұл солар, міне қазір осын, я оны талқылап атқан жоқ, я оны халыққа таныстыруға да жоқ. Сондықтан бұл жерде не? Бұл жерде қазір, бұл жерде қол қоғамды алыптан елмікті емес, мұны ағалып шығатын, мұна отырған, мұна жазушылар емес, өйткені оларда іштарлық күншілдік әлі олардан арлы үшін, ана қарасаңдықтан ол тазару керек, азапқа түсу керек. Өзігінен олар иманға келіп, оны дұрыстала алмайды. Бұл жерде қазақтың арасында қазір номадтық нәсілінің таңбасы белгісі бар, оның қазақ бар. Сол оның қазақтарының ішінде дәулеттілері де бар, оның ішінде ел білуші де бар, оның ішінде сол осы мына жазушы қоғамдар, оның ішінде өзің сияқты мына ізденіп жүргендер бар. Солардың арасынан қазір шығып, қалай да біз ата жолы, ата дәстүрінің ақпаратты халыққа кеңірек таратуға мүмкіндік болу керек. Бізге телевидение керек бізге уақытында. Оған біздің қазір қаражатымыз жоқ. Саған мысалы айлық төлеп оқу үшін де бізде бір қор болу керек. Біз ол қорымыз қалыптасқан жоқ, біз ана жиылғаннан тауысып алып отырамыз. Сондықтан белгілі бір мысалы қазіргі терроризммен күрестің 10% ғана қазір ата жолына өтті, бір жылдың ішінде қазақ халқында терроризм деген төмен жоғалып кетеді да. Ол не? Ол ақпаратпен байланысты ғой. Себебі біз енді осы ақпарат тарата бастасақ, ана жындылар, хайуандардың бәрі бізге тап береді. Ол ел бірлікті жарам деген, аны деген бәрін ұмытады. Ол шариғатты ұмытады, оларға қорқыныш кіреді. Бірінші қазір бүкіл имамдарымыздың бәрі қорқыныш кіргеннен кейін өздерінше білгенше әр уақытты басқаша түсіндіруге тырысады. Олар екіншіден кейін көсет. Олар әр уақыт енді жоқ демейді. Бар дейді де, бірақ енді сендер олардан сұрап жүрсіңдер дегенде сондай арпалыс бастады. Ол бір ма? Екіншіден. Екіншіден анау салафизм деп жүргендер, бұлар біз оларды Аллаға серік қосы деп ата жолына қарсы соғыс бастайды. Осы соғыс әлемді біз қаратуымыз керек. Бізге ата жолымен соғысу керек. Ата жолын соғысқан біз аз ғана топ, ол әруақтар олар шеттерінен қырат сосын мінекей. Алдан үкім түсті ғой. Біз ештеме істемейміз. Үйде отырып алып, дұға жасап отыра береміз. Ана шындықты таратып отыра береміз. Сондықтан сол арқылы енді оны біз оларға әруақтарға байлап береміз өздерін. Сол сияқты мына жазушылардың өзінің ертең осындай соғыс бастады, халықтың өзі реттей бастайды оны. Өйткені әр қайсының әруағы көтеріледі, әр қайсының әруағы өзінің жазасын бере бастайды. Сол мына Риза пайғамбар айтқан ғой, мен көктен түсем деген. Көктен түсем деген ол ақпарат қой, рухтың ақпарат қазір түсті ғой көктен. Жайылып жатыр, халық соңынан таратып жатыр, жазып жатыр, бірақ оның кілтін таба алмайды. Өйткені жерден ол кезде Мағди шығады деген. Мағди деген қазақтың бойшылғыра атамыз, яғни Салих пайғамбар,
пайғамбар мінекей, үш ат мінекей. Сол Худ пайғамбары Ақтөбеде, яғни Ақтөбе деген мына біздің үлкендеріміз, жазушыларымыз, ел білушілеріміз ақтөбелік дәрежеге жету керек. Адам болу үшін ақтөбелік дәрежеге жету керек. Керінше біздің бәрі сол мен Ақтөбе болдым деп шасын тып тықырып қысырып қырып тастайды. Ол қарасаң енді ана өзінің мүшесіне ұқсайды басы. Мені көрдің бе, қарашы? Ол бас пен мүшені ұқсаттырып қойған ғой. Тып тықырып қысытпайды да, соны ұяласың адамға қарап тұрып. Сонда үлкендер сонымен айналып кетеді. Жалаңдаш жүру, жалаңаш жүру дегеннің бәрі осының бәрі кейін мына ақтөбелік біздің нәсілдік, ақ нәсілдік біздің жойып отыр мінекей. Міне қазір ақ нәсіл қазақта санаулы ақ қана бар. Осымен бірге енді екіншіден біз мына осы ақпарат арқылы біз мына киім арқылы оп-оңай емделуге болатын, таза тамақ арқылы осы мына бақытсыздықтан құтылуға болатын, осы қазақтың көңілін біз өзінің ұрпағын тегін түзеуге көңіл назарын аудару керек. Ал қазақ өзінің мінекей ұрпағы үшін, бала үшін жан береді. Ол баласының ана азғында кетіп баратқан оның үлгісін көрсету керек. Ертең өзің төгін жоғалатын берсе, ол сенің ел біліміңді айтсын, сен ол кімсің, қалаңды айтсын, ол ауылға көшеді. Қалайда мал бағып өзін тегін түзеуге түседі. Сонан кейінгі қазіргі біздің үлкендер, мына үлкендер жағы қуат өндіруді қойды. Қазір не істейді? Үлкендердің бәрі балам тек қызмет істесе, жақсы ақша тапса деп, баланың мен дейді өмірдің, мірдің жұмысқа тұрса, мен баланың өмірін енді оны асырып жеткіздім, мен өмірінің қызығын көруім керек деп, қазір өзіндегі текті тазартып, әруаққа жалғанып, ұрпақтарына қуат көн, болашаққа қуат жинайтын бізде үлкен ата-аналар жоғалып кетті. Осыдан бар біздің ұрпақтарымыз азғындықтың төменге түсіп жатыр мінекей. Соның мінекей осыған көзім жетіп, мен дәуіштікті өзім сұрап алған мен үйден. Қазір 3 жыл болды дедім. Себебі неге? Онымен қазір балдарымды көрсем, мен әйелімді көрсем, қарсы сөз айтам, әйелім шапшып маған қарсы шығады, болды екі ортаны тағы жіп түзем. Сол жалған қал жіпті мен үзіп алмайын деп, мен қазір бір жағынан дүниеде тірімін, екінші жағы мен туған туысқандарыма, балдарыма мен өлімін. Ақыреттен мінекей осылай өмір сүру керек. Бір аяғын көрде, бір аяғын жерде болып жүріп өмір сүру керек. Мен осылай өмір сүргенде ғана сен ақыреттен жалған. Осындай үлкендер қазір қуат қосудың орнына қайта ұрпақтарының тағдырларын жеп жатыр мінекей. Соны кемпірлер дегеннің көтіне ашып, ана оны ыстан дейді. Ыстан киіп алып көшеде ысын далаға шашып, оны бұйыздер басқа қарап, алқана ұрпағының ол ұрпағының есебінен күн көріп жатыр қазір осының бәрі. Мінекей. Мен бір ананың сөзін айтып кетсем, үлкен адамдар болды ғой. Тыржалар аңғарамансыз адамдарды көрсе бүйтіп айтатын ішші деп. Ішші деген сөздің несінде қандай не тұр? Ішші жиіркенішті, ішші қалай деп та. Өткен олар ақ жаулықты болып өтті ғой өмірден. Енді ал мен сол ішші дейтін толып жүр. Иә, менің шешем біздің үйде екі қыз болды, біреуі ақыреттік болды, сол екі қызға қушақ алып бермеді. Өйткені ана қушақ жалаңаш қой, құрт шайтан дейтін. Біреулер сыйлыққа берсе лақтырып тастайтын, өзі апарып лақтырса, құрт шайтан, кіргіз үйге шайтан деп. Сонда біз білмейміз, сол кезде күлеміз де онда тұрған, кішкентай ана сарышасы сонда қуыршақтар болды ғой, құрт шайтан дейтін да. Ана орамалы жоқ деген жоқ, орамалы жоқ, ана шайтан дейді да анау. Шайтан кіргізбейді. Ол қазір шайтанмен біз өмір сүріп жатырмыз, қойында жатырмыз шайтанның. Тамақ ішіп жатырмыз соның қолынан. Ол оны ал кезінде шешем солай бізді өсірді. Біз сол иммунитет қой енді сол діл қалды. Қазір біздің қыздарымызда біздің алдарымыз иммунитет жоқ мінекей. Сонан кейін енді тағдырды, тағдыр туралы біздің масхаб білімі, діншілеріміз, философтарымыз тағдыр туралы адам өмірге келген қазақта бар ғой. Сен мен екі туып бір қалғансың деп. Құранның бәрі тұрған реинкарнация, яғни біз өмірге қайталап өмірге келеміз. Соны әке мен балаға серт деген. Яғни сен бүгін әке болсаң, ертең бала болып келесің өмірге. Ертең сен бала болсаң, сол кейін мына өзің әкеңе сен әке боласың мінекей. Осы алмасып тұрады. Әке бала үнемі алмасып отырады. Міне осындай жан. Осыны Мұхаммед пайғамбарымыз Алланың елшісі ашқан ашқып айтқан. Біз пайғамбарлар негізінде бір атаның балдарымыз деген. Шешелеріміз ғана бөлік деген. Соны ешкім түсіне алмайды. Ол қалай бір атаң ба? Ол бірін-бірін пайғамбарлар бірінен бір туылып тұр да. Бір әке болды, оның болсын бала болды. Пайғамбардың бұрын пайғамбар болған, сол енді келді ол бала болып келді анаған. Бала болып келді де кейін бұрын анау оған қайтадан бала болды. Әке бала деген осы міне. Соны енді Алланың Мұхаммед пайғамбары қалайсың мен сүннетте тұр ғой енді айтып тұр хадисінде. Мен деген тағы да айтқан, мені Жүсіп
Жүніс пайғамбардан артық көрмеңдер, ол менің әкем сияқты деген. Неге айтқан? Ол мен әкем деп бізе, ол өзі тау боп көтереді да, әкем сияқты деп астарлап айтқан. Яғни менің қазіргі мен туған әкем ол Жүніс пайғамбар өмірге келген деп тұр ғой. Мен Жүніс пайғамбардан туып тұрмын деп айтып тұр ғой. Осының бәрі тұр ғой, осының бәрі Құранда, қазақ өмірінде. Осы біздің осы білім терең, тарихат, мұлттан да әлі мағрифат, бұл ақиқатты қазақ халқы осымен өмір сүрген, осыны құртуға қазір әбден жұрттың мынау жазушыларға дейін бәріне дейін уланып болғаннан кейін біз қазір енді ақырет туралы қорқынышты жоюға мінекей қызмет жасады. Масхаб менен діншілеріміз, философтарымыз. Құдайдан қорқу үшін сен өмірге қайттан келетініңді жазалатын, ең сенің жаның ана отырған малға, хайуанға айналатын, соны сен білуің керек еді, ол Құранда тұр да, осының бәрі. Міне, осын жазуға бізге қазір мүмкіншілік жоқ. Халыққа бұны түсіну өткені бізде ұғымсыздық қазір пайда болған. Мына қысқасынған байланысты қазір енді әйелдердің арасында бізде көп сұраулар болатынындай. Мен дейді, келінім осындай баламменен, балам бір тағы бір әйел ма сондай неғанын келін, оның да болын, енді мен келім көмбей баласын алып кетіп қалып дейді. Оның өзі кезінде ажырасып кеткен, оның бәрі тағдырдан өздерінен болып тұр, күйеуіңмен екеуіңмен дегенмен ол түсінбейді. Осында осындай қиындық қатысып жатқан тағы бұның бәрі тағдырын қайталануы атап алады. Оны жоюға болады, оны жаңа орнына қояды. Бірақ бұл жердегі барлық нәрсе біздің ділдің қатаюынан, жақсы әйел жаман еркекті басын төрге шығарады деген бар ғой. Яғни басын тазартушы әйел болды, етекті әйел керек. Қазіргі әйелдер керінше біздің мына еркектердің жетесін олап жатыр. Өз сана жоқ еркек өмірге қалымсыз келген соның жетесін жоғалтып жатыр. Ол қайда пайда болады? Бұндай жағдай сосынан барып ұрыс керіс болып жатыр, осыдан барып ажырасу болып жатыр. Бұндай жағдай неден пайда болады? Бұндай жағдай екі ортаға мінекей мына ділдің қатаюы. Тілдің қатайғаннан кейін түсінбейді. Тілдің қатайы қалай болатынын түсінбейді. Мына Мәрем деген сүреді. Мен өткенде сызықтық белгіні көрсеттім ғой. Мына сызықтық диаграммада тұрғанда мынау тұрған мынау еркек, астында тұрған былай тұрсаң мына әйел деп. Мына астыңғы әйел тоғызбен байланысты. Бұны Інжілде де айтады, бұны христиан да. Әйел тоғызбен жанның негізі тоғыз жан бар. Адамда жетеуі болады. Екеуі екі жан, ол бөлек. Біз екі жан, сол екі жаннан біз екі жан арқылы біз қуат аламыз. Жеті жан өзімізде, екі жан ол тұста. Ол біз оны ақыреттен әуелі әмбиелерден. Міне қазақта әуелі әмбей деп атайтын себебінің бір мәні сол екі нәрсемен. Сол екі жанның негізі ол ақыретте болады. Сол екі жаннан біз қуат аламыз. Негізі тоғыз жан. Сол екі жаннан қуат алу үшін мына қызды қырық үйден тыйым дейді, әурет ошақтар дейді, әурет ақшақтар деген ол ақыл орындары. Бірінші мына өткенде айтып кетті ғой, ақылды мың ақылды жаратқан, 999-ды жаратылысқа таратып берген. Жаратылыста 999 ақыл бар. Ақылдың негізі біз сол арқылы жалған, ол ағаштан аламыз ба, ол басқадан аламыз ба, алғанда сол арқылы біз ақыл қуатын аламыз. Мінекей сол ақыл қуатын біз енді мысалы тамақ ішің айтады ғой, ішіңе ел қонды ма дейді да, неше түрлі ойлар келеді, неше түрлі сонда не ол тамақ арқылы саған ол ақыл деген оймен келеді. Біз сол ойды біз соны сөзге айналдырғанда ол ақылға айналады. Міне сөзге айналдыруымыз керек. Сол сөзге айналдырғанды, сол сөзді біз енді амалға айналдырған кезде оған барып ол бейнеленеді, ол білім болады, ол кетеді мінекей. Осындай жағдайда ақылдың енді сол біреуін алтыға бөлгенде оның төртеуін ғалымдарға берілген. Яғни ол ғалымдарда біздің мына философия мектебі, мына дініміз осының бәрі осы төрт ақылды қалыптастырушы болу керек еді да. Енді соның біреуінің жартысын әйелге берген. Онда біреуінің жартысын әйелге берген. Біреуін бөліп тастағанда ол қазіргі мына жеті сана деген нәрсе бізде сол. Міне біз жеті сана, еркек негізі жетелі болу керек. Бірақ керінше әйелдің сол жарты ақылымен ғана біз өмір сүретін дәрежеге жеттік та. Сондықтан жағдайда әйел сол мына тоғызды меңгеруші. Оны шәкәріміз айтқан, тоғыз қатын толғатып бір ұл тапқан деген. Қарашы шәкәрім атамызды, тоғыз қатын толғатып бір ұл тапқан. Сөйтіп сол ұлға бәрі тоғыз отырып киім ішкен дейді. Ана қуат берген ғой, бәрі киім ішкен деп. Сосын кейін айтады, ол деген мына нөл деген сан дейді.
Олдың нөл деген сан біздің сыртымыздағы арқабы мінекей. Сонда 10 санды әйелден өнім пайда болады екен. 10 сан. 10 сан әйелден пайда болады. Жалпы қауананы адам атаның 11 қабырғасынан жаратқан. 11 ма? 11-ді қазақтайды. Бір дегенім білік, екі дегенім егеу, үш дегенім үстік деген 11 саны 11 дейді. Енді ана 10-ды айтып келетті, 11 қара жұмбақ дейді. 11 қара жұмбақ дейді. 11 деген қара жұмбақ. Ол деген не? 11 сан деген осы жаңа айтқанда біздің әйелдердің қанда 11 жұлдыз болады. Діл деген сол не? 11 жұлдыз осы, сол 11 жұлдызға сол ақылдың бәрі жиналады. Әйел ақыл дана, сосын айтады қазақ, қабырғаңның кеңесі дейді.